Қымбат көрермен, сүйінші жаңалықпен жалғайық. Кеше ғана ережесіз жекпе-жектен әлем чемпионы Қуат Хамитов ресейлік қарсыласымен болған кездесуді жеңіспен аяқтады. Атырауда өткен Мерген Fighting Championship 3 біріншілігінде ресейлік Василий Бабинцевті тізе бүктірді. Я бұл спортшының кезекті 24-ші жеңісі. Дәл қазір қымбатты көрермен біз Қуат Хамитовпен тікелей байланысқа шығып, өзін жеке құттықтайық дегенбіз. Сол себепті режиссерлер дайын болсаңыздар, Қуат тікелей эфирге қосайық. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң, Қуат мырза. Уалейкум ассалам, қайырлы таң. Жеңіс құтты болсын. Шын жүректен құттықтаймыз. Үлкен рахмет. Рахмет үлкен. Мұрынның тұсында бір-екі кішігірім жарақатты көріп, арулар хандар, ой, Қуат не болып қалды деп біраз уайымдап жатқан болар. Енді жекпе-жек болғаннан кейін онда-онда болып тұрады. Түсінікті. Қуат мырза, енді камбэк деп айтады ғой, қайта оралдыңыз октагонға. Сондықтан да қалай болды? Жалпы жекпе-жек турасында айтып өтсеңіз, ұзақ уақыттан кейін қайтадан шығу қиын болған жоқ па? Енді ұзақ уақыттан кейін, одан кейін қаңтар оқиғасынан кейін мен үшін оралу өте қиын болды. Ол жаттығу кезінде қатты сезілді. Өйткені анау Таиланд еліне дайындалуға барған кезде, мен жаттығуға барған кезде қыздырынудан кейін бір раунд қана спарринг жасап, немесе бір раунд қана күресіп үйге қайтқан кездер болды. Енді денсаулыққа өте қатты зақым алдым, сондықтан осындай уақыттан кейін, осындай кезден кейін жекпе-жекке оралу мен үшін өте ауыр болды. Ал неге нақты осы промоушен таңдадыңыз? Қазір енді ереже жекпе-жек пен ММА-дың промоушендері өте көп қой, бірінен бірі өткен. Неге нақты осы промоушен? Енді келесі айдың, алла бұйырса, 21-і Москва қаласында Топ Дог деген организацияның чемпиондық белбеуіне таласайын деп жатырмын. Сондықтан осы бір 5 раундтық үлкен жекпе-жектің, титулдық жекпе-жектің алдында маған бір жекпе-жектан енді бір жыл бойға шықпағаннан кейін атмосфераны, клетканы сезіну керек болды ғой. Сондықтан сол Мерген Fighting Championship-ті маған ұсыныс келгеннен кейін сол үлкен жекпе-жектің алдындағы орысша айтқан кезде апкат керек болды, сол апкат болды ғой. Енді дәл осы жолға нақты қарсыласыңыз туралы айта отырсаңыз, енді қателеспесек қылқындыру әдісімен, біз нақты атауын білмейміз десе де, қылқындыру әдісімен қарсыласыңызды ұттыңыз. Енді қарсыласыңыз жайлы бір-екі ақпарат айта кетсеңіз, осыған дейін білетін бе едіңіз? Жалпы басқа бір промоушендерде бір қалай жолық па едіңіздер? Иә, жолық па едіңіздер деген сияқты. Жалпы менің қарсыласым германиялық спортшы Зака Фитулидзе болу керек еді негізі. Ол 31 жекпе-жек өткізген, америкалық Bellator, Cage Warriors, M1 мықты-мықты промоушнда өнер көрсеткен спортшымен шығуым керек еді. Бірақ ол спортшы жаңағы визалық проблема болып қалып, сонымен біздің елге келе алмай қалды. Бұл қазіргі мына жеңген қарсыласым, ол ресейлік спортшы, 12 мансабында 12 жекпе-жек өткізген, осы СНГ бойынша мықты-мықты промоушндарда өнер көрсеткен боксер. Сондықтан осы жаңағы заменаға, осы қарсылас қана шығуға жаңағы келісім берген болады. Енді жаңа айтып қалдыңыз, октагонды сезіну, атмосфераны сезіну деген сияқты. Енді жеңісіңізге қарай отырып, Қуат мырзаның қуаты да, күші де барлығы әлі бабында деп біз толыққанды айта аламыз ғой. Иә, айта аламыз. Енді өзімнің жаңағы денсаулығыма, сезіміме байланысты бір тағы бір 5-6 жылдай өнер көрсетуге шамам келетін сияқты. Біз тілекшіміз. Енді қараңызшы, Қуат мырза, кезгелген, менің ойымша, әлдемен қателесу мүмкін, кезгелген палуанның деп айтайықшы, палуанның мақсаты ереже жекпе-жекпен айналысатын түбі UFC-де өнер көрсету. Немесе Bellator жаңа айтқанда. Әлде олай емес пе? Әлде олай емес пе? Осы турасын айтып өтсеңіз. Дәл солай, енді әрбір спортшы олимпиада чемпионы болғысы келеді ғой. Сондықтан енді менің алдыға қойған жоспарым осы жылдың аяғына дейін
2 жекпе-жек өткізу, одан кейін келесі жылы бұйырса көктемге таман сол Америкаға барып, жаңағы UFC-ға кіруге өз бағымды сынап көрсем ба деп жатырмын. Сондай жоспар. Тамаша, біз үшін жүректен тілекшіміз. Енді Қуат Мырза, мына жекпе-жек әлемінен бөлек, сіз өз көрермендеріңізді biz bugün müne barşa Kazak yeli olup Kazak kinosunun künün atap ötüp jatırmız. Kino alemde de birşama jetistikleriniz var. Soñğı kezdere körermenderdiñ birazı sizdi aktyor retinde de tanıp jür. Kino salasındağı öziñizdiñ maksattarıñız, josparlarıñız turalı aytıp otırsañız. Endi bugünkü osı günge deyin iki kinoğa tüsip bastadıq endi. Endi jospardı Alla buyursa жылдың аяғына дейін тағы 2 киноға түсем деген жоспарымыз бар. Соған қазір дайындық үстіндеміз. Сөйтті. Қуат Мырза, көп рахмет, енді жоспарларыңызбен бөлістіңіз. Расымен жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, 5-6 жыл мен әлі өзімді сезіп тұрмын, бабымдамын деп. Сондықтан да Америка болсын, қай мемлекет болсын, біз тек қана тілекшіміз, сізге жеңіс тілейміз. Таңертең уақыт бөліп біздің Таңшолпанның көрермендерімен, барша қазақстандықтармен сұхбаттасқаныңыз үшін алғыс білдіреміз сізге, Қуат Мырза. Үлкен рахмет, аман болыңыздар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Көп рахмет сізге. Қаныңыз келсін. Әмин.